Көкшетауда мүгедектер арбасы шығарыла бастады. Артықшылығы өздігінен қозғалып 30 шақырымға шықтықты тоқтаусыз еңсереді. Алғашқы тапсырыс үкіметтен түскен екен, 1 миллиард теңгеден астам қаражатқа енді бұл өндіріс 1375 арба жасап бермек. Мамандардың айтуынша, көкшетаулық өнім шетелдік бәсекелестерінен еш кем түспейді. Зауыт жұмысшылары қазір еліміздің еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінен келген алғашқы тапсырысты орындауға қызу кіріскен. Бұйыртса, биыл мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан отандық өнімнің игілігін көреді. Өндіріс ошағы басшылығының айтуынша, бұл іске нарықты жан жақты зерттеп барып кіріскен. Коляска жинау деген өте күрделі жұмыс, және бұл әртүрлі технологиялар қолданады. Өзінің ұсталу мерзімі ұзақ болғаннан кейін, мынау кепілдік мерзімі де әжептәуір ұзақ болғаннан кейін күрделі жұмыс, көп цехтар бұл жұмысқа қатысқан. Министрліктен келген тапсырыстан бөлек мұнда жеке тұтынушылардың талап тілектерін ескере отырып 5 түрлі қоларба шығару қолға алынбақ. Ал олардың барлығы автоматтандырылған болады, яғни бәріне электрлі қозғалтқыш қойылады. Ал аккумулятордың бір реттік қуаты шамамен 30 шақырымға жетеді. Жалпы Ақмола облысының өзінде қазір 500-ден астам адам осындай арбаларға мұқтаж. 2020 году у нас выделены средства. Биыл бізге республикалық бюджеттен қосымша қаражат бөлініп, оған 1000-нан астам қоларба сатып аламыз. Бұл біздің облысқа артығымен жетеді. Себебі жыл соңына қарай да жаңа сұраныс пайда болуы мүмкін. Ал көкшетаулық қоларбаның құны қазір 850 мың теңгенің шамасында. Бұл импорттық өнімдерден екі есе арзан дейді мұндағылар. Ал алғашқы сынақ үшін жасалған екі арбаны кәсіпорын былтыр мүмкіндігі шектеулі жандарға сыйға тартқан болатын. Міне, биыл жаңасын жасау барысында солардың ұсыныстары ескеріледі. Дамир Берглов, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, хабар 24.